Ал достар, ассалаумағалейкум. 18 қазан, Ұзынағаш мал базары. Рет-ретімен жылқы, ірі қара қойды түсіріп беремін, және де 3-4 тай аламын. Соңына дейін көріңіздер. Мына кішірек тайды 200 мың дейді, арғысын 350. Бергісі ұрғаш, арғысы еркек. Байланған тай дейді, шоколад деп қояды, 400 мың. Арғы 380. 380. 400. Жуан бие ірі, қолында еркек үлкен, 700 мың дейді, жас мал. Қанша туған білмейді нақты. Сауылған дейді. 700 мың. Бұл да сол ірі биелерден 700 мың, қолы да ірі. Қанша туғанын білмейді, ноқтасы жаңа сауылған. Мына жабағылар арықтау екен, бірақ бағасы әдемі. 160 сұрап жатыр, сауда бар. Еркек екеуі де. Әдемі жабағылар екен, породный, бірақ бағасы қымбат, 220 сұрап жатыр. Оптың бағасы 3 бас. Сауда бар, бірақ 220 сұрап жатыр. 3 тай 300 мыңнан дейді. Мына құнан деп қояды, 400 мың. 300 мың и 400 мың. Денесі биік, дөнен 500 мың дейді. Күшті екен. Жұрттар қызығып қарап жатыр. 1,5 жасар мынандай полторашка тайлар, біреу еркек, біреу ұрғашы, 320 сұрап жатыр. 300-ден беремін дейді асау. Қазір сауда қылып жатыр. Мына 2,5 жасар байланғандар, дөнендер 500 мыңнан сұрап жатыр. 500 мыңнан. Мынандай пород жас бие 520 дейді құлынымен. Мына 4 жасар байланған байтал дейді, 450 мың. Мына құнан дейді, жорға 350 мың, бірақ басы ісіп кеткен. Мына құнан тоже 450 мың дейді, арық. 5 жасар ат 500 мың дейді, кішкентай 500 мың. 2,5 жасар дейді, 420 мыңнан. Мына полторашка 320 дейді. Семіз полторашка 370 мың. Семіз атты 500 дейді, ана 2 тай полторашка 1,5 жасарлар 300 мың дейді, бірақ сатылып кетті, қазір ноқтасын салыстырып жатыр. Көк жақсы байтал екен, мінгі тағы жуас, 350 мың болатын жері. Көк құнан 400 мың, сауда почти жоқ, 380-ге берем дейді. Әдемі жабағылар екен, 175 мыңнан сұрап жатыр, еркек. Күшті екен. Здоровый, мықты, бой биік бие, 7 жасар, 600 мың дейді буазы. Российский сияқты аяқтар. Ана арғы 2 ірі жабағы әдемі, жалпақ жуан, 210 мыңнан сұрап жатыр, сауда бар. Байланған тай 160 дейді. 160. Бер жағында қара тай 330. Денесі бірдей. И мына мықты буаз бие екен, қасқа. Бірақ егесі жоқ екен. Мына тай 330. Бие 600 мың екен, егесі келді. 600 мың буаз бие. Қордайдан келген жабағылар 220 мыңнан дейді. Жалы жоқ, және де құйрықтары мынандай стрижка болып қысқартылған. Мына жабағылар 180 мыңнан, кішкентай. Мынаған 360 дейді, 1,5 жасар. Ұзын екен денесі. Арғы мінгі құнан 600 мың дейді. 600 мың теңге. Кетіп қалды. 5 жасар айғыр 700 мың дейді. 700 мың. Мына квадратный бие 600 мың дейді. 3 үйлі қазы береді дейді. Ар жағында байтал, мына қара байтал 450 мың дейді. Сондай бағалар. Примерно 100-ден асатын шығар мына бие, 300 килограмм еттен. Шаруа құлынды бие, сауғанда 1 литр бар дейді. 650 мың теңге. Сауғанға мықты дейді. Мына тай 345-ке сатылды. 345. Енді законный жабағылар. Оптың бағасы 220-дан дейді. Жекелеп 250. Биелер де бар екен, биелер енді ірі жуан. Біреусі сатылып кетті, біреусіне 500 мың сұрап жатыр, жасын білмейді. Осындай биелерден туылған мынандай мықты жабағылар. Үшті туған жақсы бие. Шоқпары примерно 155. 550 мың дейді, буаз. Қарны шығып тұр. Мына мықты бойы 160-тай байтал 460 дейді, сауда бар. Мінекей осындай. Әдемі негізі. Ақ боз айғыр 900 мың дейді, 5 жасар. 5 жасар или 7 жасар есімнен шығып кетті. Мінекей біз жаққа қарап тұр, әдемі. Бірақ бойы орташа. Алапар тайды алуға болатын еді, жуан екен, маған ұнады. 360 дейді, пока баға түспейді. Сол 290-ға алуға болатын еді, 280-ге. Бүгінгі таңғы базармен негізі баға сәл қымбатырақ енді. Айғырға 800 мың дейді, қасына құнан 550. Жуан жалпы. 3 жасар дөнен дейді. 1 200 000 бағасын. Егесі жоқ қасында қазір. Егесі келген кезде номерін алып беріп, қазір артынан да көрсетіп жіберейін. Мінекей. Жалпақтығын көрдіңіз бе? Бойын, бейін. Мына біздің кәдімгі биелер. 1 300 000 дейді бие. Артынан көрініс. Мына айғырға 1 300 000 дейді. Мынаған 850 дейді. Достар, күрең мен қара сойылып кетті кеше. Мына сары да сойылады 2 аптадан кейін. Оған задаток адам беріп қойды, ол да сатылып кетті деуге болады. Сондықтан бүгін базардан тай аламадым. Бағасы да келмеді. Көбінесе кішкентай тайлар екен. Кімде кім 5-6 тай сата алса, немесе 10 тай, маған хабарласыңыздар. 320 дейді мына бұқан. 250-ге берем дейді. 220 сұрап жатыр. Мыналарда тоже 220 сұрап жатыр. 220 дейді. Бұзаулы сиыр дейді 550 мың. Бұзаулар 120 мыңнан дейді. 120 мың. 310 мыңнан дейді. 310. Орта етті, бірақ байланған жақсы. Арықтау, бірақ денелі бұқа екен. 350 мың дейді байлауға. Ол 2 жасар бұқалар ғой. 1,5-нан асқан. 185-тен дейді. 185. 200-ден дейді. Оптым. 300 мың дейді мынаған. Бұзауы сиыр 380 дейді. 155 мың дейді мына бұзауға. 155. 225. 265 мыңнан дейді бір қатар. 200 мың дейді мына бұзауға, 200 мың. Мына бұзауға 130 мың сұрап отыр. Кішкентай бұзаулар 100 мыңнан дейді. Осымен кететін уақытым болып қалды, қойды сұрамай алдым. Видеоны көрген үшін рахмет, сау болыңыздар.